Наурыздың мерекесіне орай өңірімізде шаралар легі жалғасуда. Қош келдіңіз, Наурыз. Дәл осындай атаумен нөмірі 7-ші аумақтық округ тұрғындарының ұйымдастыруымен мерекелік кеш өткізілді. Наурыз мерекелерінің ішіндегі ең ұлығы жыл басы, тіршіліктің бастауы, ұлыстың ұлы күні еңсесі биік елдіктің, ынтымақ пен бірліктің мерекесі. Сондықтан барша қазақ халқы бұл мерекені ерекше атап өтеді. Іс-шарада балалар мәз-мейрам болып, ән айтып, би биледі. Мерекелік іс-шараға номері 13-ші орта мектептің оқушылары және ұстаздарымен бірге ау-шадияр дәстүрін алып келдік. Бұл ұмытылған дәстүр болып табылады, бірақ үйлену қыз ұзату тойында қолданылады, ұстанылады. Бұл мереке біздің ұмытылған дәстүрімізді жаңғыртып, қуанышқа, берекеге, мерекеге толтырған мереке болуда. Тіршіліктің жаңаратын, өмірдің жаңғыратын Наурыз мерекесіне мектеп оқушылары мен ұстаздары концерттік бағдарлама қойып, ұлттық өнерімізден көріністе көрсетті. Мейірім шашқан көктемнің бұл күні осылайша салт-дәстүр қайта жаңғырылып, халық мәз-мейрам шаттыққа бөленді. Аяулы Мұхаметқали, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат,